Жоғастырамыз Қонаев қаласына қарасты Заречный ауылында 8 отбасы қоныс тойын тойлады. Өткен жылы тамыз айында төтенше жағдай салдарынан 2 қабатты 8 пәтерлі үй өртеніп тұрғындар далада қалған еді. Олар туыстарын паналап жалдамалы үйлерде тұруға мәжбүр болған. Баспанаға мұқтаж жандарға көмек көрсету мақсатында бюджеттен арнайы қаржы бөлінген. 8 отбасына баспана өздері қалаған үйлерден сатып алынды. Енді Алланың қалауымен бірінші, одан кейін елдің батасымен осы ауыл адамдарын бұйырып, осындай үйлі болып отырмыз. Аллаға шүкір. Комиссия өз шешімге келді. Келгеннен кейін жаңағы өзіміздің облыстық әкімшіліктің қолдауымен қаражат бөлініп, Қонаев қаласының жаңағы өзінің қаражаты бөлініп, жалпы осы 8 пәтерге бөлінген 108 миллион теңге болатын тұғын.